Сіздер Хабар 24 арнасында ауарайы болжамы. Алдағы медиа құбылыстармен мен Асел Палаева таныстырамын. Сондай-ақ ежелгі Риммен қазіргі кезде Ирландияда көктемге қатысты қандай мереке тойланатынын біле аласыздар. Бірақ бұл туралы сәл кейінірек. Ал қазір жұма күнгі күн райына назар аударайық. Солтүстік Қазақстандағы синоптикалық жағдай антициклонға тәуелді. Бұған қоса өңір барикалық жүйенің ықпалында болады. Аспан шайдай ашық, шөкімдей бұлт көрінбейді, күн тымық болады. Көкшетауда күн сәулесін төгіп тұр. Күндіз ауа температурасы -6 градустан төмендейді. Костанай аспаны да бұлтсыз. Мұнда күндіз 4 градус суық. Ал Петропавлда күндіз -7, түнде -20 градусқа дейін аяз. Ал ел батысының басым бөлігінде күннің райы бұзылады. Окклюзия фронты қуатты азиялық антициклонға біртіндеп жақындай түседі. Салдарынан өңір тұрғындарын жауын-шашын күтіп тұр. Аспан көгін қалың бұлт торлайды, жаңбыр жауады. Тек аймақтың шығыс бөлігінде, яғни Актобеде күн ашық, бірақ суық болады деп күтіледі. Ал өзге облыстарда сынап бағананың көрсеткіші жоғарылайды. Республика оңтүстігін фронталдық жүйе басып өтеді. Аспанды бұлт құрсап, кей жерлерде аздап жаңбыр жауады. Солтүстік шығыстан соққан желдің салдарынан ауа температурасы климаттық межеден 3 градусқа дейін төмендейді. Тек солтүстік батыс аудандарда ғана бұлтсыз ашық ауа райы орнайды. Кызылордада түнде -4, күндіз +9, жауын-шашынсыз. Шымкентте күндіз 12 градус жылы. Таразда жаңбыр жауы мүмкін +9. Талды-Курганда құрғақ ауа температурасы 6 градус 0-ден жоғары. Енді бір сәт терезеден далаға көз салайық. Ұзақтар ұшып келсе, бір айдан кейін қар ерейді. Ғасырлар бойғы бақылаудың нәтижесі бұл жорамалдың растығын дәлелдеп берді. Еліміздің шығыс аймағында қыстың ызғары қайта қойған жоқ. Мұнда циклонның салдарынан тұрақсыз әрі суық ауа райы сақталады. Синоптиктердің болжамынша күн бұлттанып қар жауады. Табиғаттың көктем кезіндегі осы тосын мінезі өңірді тұтасымен шаршып өтуде. Ауаның орташа тәуліктік температурасы наурыз айының ортасындағы нормадан 5 градусқа дейін төмен. Өскеменде күндіз -7 градус шамасында. Қайтадан қар лақтырып ойнауға әбден болады. Әрі шаңғыларыңызды да жинамай күте тұрыңыз. Семейде бұдан гөрі суықтау болады. Павлодарда түнде 19 градус 0-ден төмен, күндіз -8 қар жауады. Орталық Қазақстанда жоғары атмосфералық қысымның ықпалы күшейеді. Күн ашық, мұндай кезде ауаның жылынатыны белгілі. Дегенмен солтүстік шығыстан соққан суық жел бұрынғысынша күннің жылуына кедергі келтіреді. Жезқазғанда жауын шашынсыз, күні бойы -3 градус шамасында. Карагандыда қыстың әзірге кетер түрі жоқ, күндіз 11 градус аяз. Жүректегі жылулық пен мейірімді ояту үшін қайырымдылар клубы арнайы шара ұйымдастырды. Еріктілер ұйымы мұрындық болған акция Караганды қаласында басталды. Жоба аясында әлеуметтік аз қамтылған отбасының қыздарына мейкап, маникюр және шаш сәндеу сияқты сұлулық салондарының қызметі тегін көрсетіледі. Акция еліміздің барлық қалаларында жалғасады. Алғашқы шара осыдан 2 ай бұрын Шымкентте өткізілген болатын. Ендігі кезек кеншілер шаһарында. Алматыға көктем келіп, қыз-келіншектер сұлуланып, дала құлпыра бастады. Мұнда аздап жауын-шашын түсуі мүмкін. Солтүстік шығыстан секундына 8 метр жылдамдықпен жел тұрады. Ауа температурасы түнде -3, күндіз +5 градус шамасында. Елордада күн ашық. Шығыс жақтан соққан желдің жылдамдығы секундына 6 метрге жетеді. Ауа температурасы түнде -20, күндіз -9 градус суықты көрсетеді. Наурыздың 17-сінде ежелгі Римде егіншілік пен молшылық құдайының құрметіне біздің наурыз мерекесіне ұқсас мейрам атап өтілетін болған көрінеді. Ал қазіргі кезде бұл күні Ирландияда қасиетті Патрик күні тойланады. Бүгінде бұл мерекенің діни сипаты басым болғанымен, зерттеушілердің айтуынша оның түп тамыры әріректен пұтқа табынған замандардан бастау алады. Сенім бойынша осы күні Ирланд фольклорының алтынға бай сиқыршы кейіпкерін кездестіруге болады. Ол өз кезегінде адамға қазынаның қайда жасырылғанын айтуы тиіс. Қойнауы байлыққа толы жер тақырыбымен астасқан мерекенің астары осындай. Келе жатқан ұлыстың ұлы күні елімізге молшылық ала келсін. Бұл Хабар 24 арнасының метеорологиялық қызметі. Күн райы шырайлы болсын.